Ақтөбелік кәсіпорындар өндіріс ауқымын ұлғайтуға ынталы. Үкімет отырысында мемлекет басшысының индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған кәсіпорындар толық өндірістік қуатында жұмыс істеуі тиіс деген тапсырмасы аймақтағы шағын кәсіпорындарды қуантып отыр. Олар енді ісіміз алға басып жандана түседі деген сенімде. Бүгінде Ақтөбедегі полиэтилен құбырларын шығаратын зауыттың 60% іске қосылып, ішкі нарықтық сұранысын өтеп отыр. Бұдан 3 жыл бұрын ашылған кәсіпорын бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасының тетіктерін ұтымды пайдаланған. Қазірдің өзінде 70 адам тұрақты еңбекпен қамтылды. Кейінгі кезде сұраныс артып келеді. Германдық жаңа технологиямен жабдықталған кәсіпорында 3 желі жұмыс істеп тұр. Су мен кәріз және газ желілеріне қажетті құбырлар өндіріледі. Зауыт тәулігіне 30-40 тоннаға дейін өнім беруде. Елбасының шағын бизнесті дамытуға бағытталған бастамаларына қуана құптаймыз, өйткені ол біз үшін тың мүмкіндіктерге жол ашады дейді кәсіпорын жетекшілері. Президентіміз өткен бір министрлердің алдында мәселе қойды. Ең негізгі мәселе кәсіпорындарды жекешелендірмегенімізше бұлардың тиімділігі өсе қою өте қиын. 94-95 жылдардағы әлгі жерді кімге берілген жекешелендірген, бірақ егесі осы күнге дейін анықталмайтындай емес, ашық. Кім жаңағы бәсекелік ортаға беріп, кім оны ептей алады? Егер де қазақстандық кәсіпкерлер ептейтін болса, қазақстандыққа, я болмаса шетелдік инвесторларға соларды тезірек жекешелендіру керек.